Өлім күйі тәтті күй, елтейді жаным сол күйге. Өткен күн ертегімен таласқандай, уа дүние, ол күндерде алашқандай. Ақында адамзаттан дос болмайды, жалғыз ақ сыр сөйлейді қаламына. Өзі жығылған өкінбес. Бұл өмір абақты ғой саналыға. Ашу қысса ақырасың, қайғы басса ақырасың. Қорықсаң бас ұрасың, қуансаң шарқ ұрасың. Енді неңді жасырасың. Өзіңе тілемеген жамандықты басқаға да тілеме. Өзіңе істеген жақсылықты басқадан қызғанба. Сұм тағдыр абақты ғой саналыға. Жалпы адамзаттың жақсылығына сену адамгершіліктің ең биік белгісі. Бала тәрбиесі бір өнер. Өнер болғанда ауыр өнер. Жеке бір ғылым иесі болуды тілейтін өнер. Тұранда түрк ойнаған ұқсап отқа, түркіден басқа от боп жан туған ба. Көп түркі енші алып тарағанда, қазаққа қара шаңырақ қалған жоқ ба. Адамның түзу жолға түсуінің бірінші шарты өзін өзі тексеру, өз қатесін көре білу, келешекте сол қателікке жол бермеуге ұмтылу. Бірге оқысқан, бірге оқытысқан, жылдарымыз бір, жолымыз бір қазақ мұғалімдері. Еліміздің азғана жылдық ояну дәуіріне баға беру үшін алты алаштың баласы бас қосса, қадірлі орын мұғалімдердікі. Қазақтың қаны бір, жаны бір, жолбасшысы мұғалім. Тәрбие кең мағынасымен алғанда, қандай да болса бір жан иесіне тиісті азық беріп, сол жан иесінің дұрыс өсуіне көмек көрсету деген сөз. Байғұс қазақ бас көтеріп тұрар ма? Көңілі түсіп, білім мойнын бұрар ма? Күні туып оң жағынан солдан ай, оқу менен жайнатып дүкен құрар ма? Қазақтың тағдыры келешекте ел болуда мектебінің қандай негізде құрылуына барып тіреледі. Мектебімізді таза, берік, хәм, өз жанымызға үйлесетін негізде құра білсек, келешегіміз үшін тайынбай-ақ серттесуге болады. Тіл адам жанының тілмашы. Білімдінің сөзі ем, мейірімі көп, өзі кең. Бала тілінің дұрыс өркендеуінің бірінші шарты балаға сөзді бұзып сөйлемеу керек. Ұлт үшін тілінен қымбат еш нәрсе жоқ. Адамның шын мағынасымен адам болу үшін өзін сүйу, жақындарын сүйумен қанағаттанбайды. Жалпы адамзатты сүйуі шарт. Адамның бір атасының баласы екені рас болса, белгілі бір заманның баласы екені де даусыз.